Сәлем, сәлем, достар! Біздің каналға қош келдіңіздер. Бүгін бізде челлендж болады. Балмұздақтың, яғни мороженыйдың дәмін табу. Қазір балалар үйде, мен магазинге шығып бара жатырмын. Заттарды алып, қазір 5-6 түрлі мороженыйды алатын боламын. И потом үйге барып, көздерін жұмып, дәмдерін көрсететін боламын. И қаншалықты дұрыс табатынын білетін боламыз. Мен қазір оларға постоянно жеп жүрген сондай мороженыйларды алам, өйткені, мысалға, жемеген мороженыйларды олар таба алмайды ғой. Сондықтан жеп жүрген, дәмі примерно біледі ау деген мороженыйларды алатын боламын. Ал ендеше, бірге қазір мороженое таңдайтын боламыз. Осындай алдым, Ностальгия, мынандай Золотой стандарт, мынандай Экзо аламын. И потом мынандай осындай клубничный аламын, стаканчик, стакандағы. Одан кейін мынандай Ностальгия. Біздіңкілер мынандайын дәмін біледі, осындай түрін аламын. А, жоқ, мындай Балапан алайын. Еще мынандай Бомба, осындай 2 XL клубничныйын алам. Потом мынандай Бәйтерек, бұны барлығы білетін шығар. Мінекей, осы жеті мороженыйды алдым. Балалар білмейді. Осыны үйге барып жеп көрсететін боламыз, дәмін табатын боламыз. Мен оңай оңайларын алдым. Еще мына жерде біз жақсы көретін мынандай Аладдин бар екен. Мен осының оранжевыйын жақсы көремін, бірақ мына жерде жоқ екен. Осыны аламыз еще. Сонымен бізде сегіз болады. Мен мороженоеларды алып келдім магазиннен. Қазір балалар ойнап жүр сыртта, шақыратын боламын. Менде, міне, мынандай Ностальгия, бұл Бәйтерек. Бұны барлығы білетін, дәмін көретін боламыз. И потом мынандай Балапан. Мен көбінесе осындай Балапанды алып беремін, өйткені бұл стаканчик. Мысалға, мынандайды жейтін болса, бұл жаңағыдай ағып, еріп кетеді да. Мына Балапан өте ыңғайлы. Потом мынандай Аладдин. Жаңа айтқан болатынмын, бұның оранжевый, сарысын жақсы көремін, сондай желтый, шоколадный ала салдым. Одан кейін мынандай клубничный. Бұнда тоже сырты өзгеріп кетіпті енді, бірақ осыны жақсы көреді, жақсы біледі, таба алады деген мороженоеларды алдым. Потом мынандай Золотой стандарт. Бұны мен өзім жақсы көремін, потом Айсұлу жақсы көреді, міне, и Абдумалик тоже жақсы көреді. Мынандай Экзо деген, бұны барлығы жақсы көреді. Бұны да таба алатын шығар деген ойдамын. И мінекей, Ностальгияның, по моему, новинкасы ғой, бір екі рет алдында алғанбыз біз. Абдумалик жақсы көреді бұны. Алтын мороженое, алтын мороженое деп. Осыны, короче, жеп жүрген, ұнататын бәрін алдым. Осымен мынандай тоже Абдумалик жақсы көреді, Бомба. Бұны да тоже біледі деген ойдамын. Бұл да клубничный. Мен мынаны клубничный алдым, мынаны алдым. Бір дәмде алдым да, өйткені, мысалға, мынау тек қана клубника болса, мынау шоколадный болса, клубника біреу екенін біледі да, сондықтан тауып алады деп ойладым. Мінекей, қанша? Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз мороженое болды. Қазір осылардың сырттарын бәрін ашып, мына ыдысқа салып қоятын боламын. И балаларды шақырып, көздерін жұмып, мына мен көзін жұмып, одан кейін дәмін табатын болады. Ашып дайындап қояйын. Дайын болған кезде балаларды шақыратын боламын. Бағана мен магазинге келе жатқан кезде еріп тұр екен. Сәл морозильникке салып алдым. Мынаған қасық керек екен. Мына қасық алып келейін. Мына иісі күшті ғой, арбуздың иісі шығып жатыр, дыняның иісі шығып жатыр. Әрқайсысын ашсам, әрқайсысының өзінің иістері шығып жатыр. Мынадан шоколадный иіс шығып жатыр. Мынаның іші мынандай екен, сары. Бұның да иісі күшті екен. Бұны да қосайық. Ал, достар, мінекей, Айсұлу, Кәусар, Абдумалик үшеуі келді. Бірінші дайындалып Абдумалик тұр, көзін жұмып алып, мороженое жегісі келіп. Кәусардың екі көзі мороженоеларда. Ал бірінші давайте бастайық. Қай мороженыйдан қаншалықты табады, қаншалықты білетінін қазір көретін боламыз. Hadi. Жай жай жеңдер, тамақтарың ауырып, түнде жатпаңдар. Мен саған жеп қойған. Дәм біліп қоясың. Алтын. Дұрыс. Алтын, Ностальгия дұрыс. Кәусар, сен жемесе, дәм біліп қоясың қазір ойнаған кезде. Білмеймін. Құлпынай қандай ол құлпынай? Мороженое. Мороженое. Жоқ, Бәрі аты мороженое. қандай? Аты қандай? Құлпынай бұл жерде бар ғой. Пысылдақ па? А? Пысылдақ па? Пысылдақ деген қандай ол тағы? Не ол енді? А? Енді не ол? Білмеймін. Білмейсің ба? Бомба. Бомба. Давай келесі. Біреуін тапты, иә, Абдумалик? Золотой звезда. Золотой свет? Жоқ. Бұл Балапан. Балапан. Жоқ, жоқ өзді. Пока Абдумалик біреуін ғана тауып отыр. Мә, ана мороженое еріп кететін болды. Давайте тез істейік. Бұл қандай? Ол сіз жақсы көретін шоколад. Жоқ. Анау ше золотой. Ей, золотой стандарт емес, золотой стандарт емес. Қандай? Золотой жизнь деп отыр. Білмейсің ба? Бәйтерек. Короче, Абдумалик тек қана өзін жақсы көретін ғана тапты ғой. Еріп кеткен. Бұл қандай? Дәм қауын ғой. Қандай енді? Арбуз. Арбуз. Дұрыс. Алагүл. Жоқ. Жоқ. Енді айтсай. Жаңадан бері айтып отырмын ғой. Золотой звезда. Золотой свет. Золотой стандарт. Екеуін тапты. Мақұл, екеуін тапты дейік. Бағанадан бері золотой связь деп отыр ғой. Келесі қандай? Ей, біліп қоясың атын. О, молодец, үшеуін тапты. Жемеймін. Бұл ең соңғы, иә? Құлпынай. Құлпынай, молодец, дұрыс. Төртеу. Золотой связь, Аладдин, алтын, құлпынай төртеу тапты. 8-ден төртеуін тапты, төртеуін таппады. Бізде Каусар. Каусар. Мына иістеп тұр. А, мақұл онда. Айсұлу. Мен беремін. Мен. Тоқтаса бірінші Каусар берсін да. Ұстама, Айсұлу, ұстама. Ұстама. Ұстасаң кетіп қояды. Қандай? Бомба. Дұрыс. Бомба. А, тоқ болды, сондай ғой. Біреуін тапты. Біліп қоятынмын. Қандай? Білмейсің ба? Білмейді. Ностальгия. Алтын деген ше, алтын деген. Мен жақсы көретін алтын ше. Давай, біреуін тапты. Істе. Істесең ғой. Істе, істе, істе. Арбуз. Аха, екеу тапты. Ей, ана бетін бәрін жағып тастадыңдар ғой. Не бұл? Золотой стандарт. Дұрыс, үшеуін тапты. Ұстама, ұстама. Қайсы? Қандай? Қайсысы? Бомба ма? Ей, жаным, сен оны жеген жоқсың ба, иә? Бомба тапқан жоқсың ба? Үшеу таптың ба сен? Аха. Бұл қандай? Бұл бәйтерек. Пока үшеу таптың, иә? Иә. Давай, келесі. Ең соңғысы. Қандай аты? Құлпынай. Құлпынай, дұрыс, төртеуін тапты. Я оны жеп қойды ғой. Жоқ, жеген жоқ. Қандай? Қандай? Не бұл? Давай тез тез, ана еріп бара жатыр. Білмеймін. Білмейсің ба? Болды. Бұл не ғой, анау балапан ғой. Балапан. Төртеуін тапты, иә? Болды ма, барлығын бердіңдер ма? Білесің ғой балапанды. Бердік. Келесі Каусар. Каусар. Еще биш. Давай, аузыңды аш. Бұл қандай? Ана. Қандай? Айтсайшы, жаңа бәрін біліп отырмын ғой. Ал. Ана, ал. А, дұрыс, дұрыс. Дұрыс. Алтын. Біреуін тапты. Алтын дейді. Бұл қандай? Ана вафлисі бар. Вафлисі бар. Аты қандай? А, ағы бар, сосын клубничкасы бар. Жоқ, ол дұрыс емес. Біреуін Бәйтерек. тапты. Бәйтерек. Давай, аузыңды аш. Тіл. Бұл қандай? Шоколадның Қандай аты? ішіндегі ағы. Қандай? Қандай аты? Білмеймін ба? Аладдин. Аладдин. Пока біреуін тапты. Бұл Балапан. балапан, дұрыс, екеуін тапты. Каусар тапты. Арбуз. О, үшеуін тапты. Потом бұл қандай? Жаңағы домалақ. Қайсы ол? Аты қандай? Білмеймін. Үшеуін тапты пока. Золотой стандарт. Бұл ең соңғы ма? Иә. Клубника. О, Дұрыс. төртеуін тапты. Бәріміз- Сегізде төртеуін тапты. Бәріміз төртеуміз. Иә. Барлығы төртеуден тапты. А, молодцы, жақсы біледі екен мороженоеларды. Өйткені бұлар күнде жейді ғой мороженое. Білмей, қалай білмейді бұлар? Ал осымен біздің видеомыз аяқталды. Сіздер қандай мороженое ұнатасыздар? Соны комментарийға жазып кетіңіздер. Және де лайк басып, тіркелмегендер болса, тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.